Жыл басынан бері қаладан 150 мың текше метрге жуық қар шығарылды. Дегенмен өткен күндері жауған қардың қалыңдығы тағы да техника көмегіне жүгінуге мәжбүрлеп тұр. Бүгін аймақ басшысы қаланы аралап бірнеше көшенің тазалық жұмыстарымен танысты. Қаланың қар басқан көшелерін тазалау 14 компанияға жүктелген. Олардың 200-ден аса техникасы бар. 14-тен бөлек тағы 3 компания жұмыс істейді. Бірақ олар тек Мәскеу, Құрмыш, сүт зауыты Шанхай аудандарына жауапты. Себебі осы төртеуін су басу қаупі мол. Бұларға жауапты 3 компания 45 техникаға иелік етеді. Аймақ басшысы Құрмыш және Мәскеу ауданының тазалық жұмыстарын көрді. Қазір техника әсіресе Мәскеу ауданында қарқынды жұмыс істеп жатыр. 24 КАМАЗ, 4 тана багрыш жүріп жатыр. Түнгісіменде де дәл солай. 24 техника, 4. Қанша адам? 4 багрыш. Әр бригада 3 адамнан, 2 адамнан. Ал Ғазиза Жұбанова көшесі ертеңге дейін толық тазаланады. Полностью тазалап, мына мұзын алып, полностью бітіріп қоямыз. Өткен жылы батыс екіде су жайылып, қимыл қозғалысты қиындатты. Оқушының арыққа құлағаны да елесінде. Осындай жағдай қайталанбас үшін төтенше жағдайлар департаменті мұндағы оңтүстік айналма жолындағы құбырға шлюз орнатуға кеңес берді. Бұл су ағынын реттеуге септігін тигізеді. Жұмыс басталып кетті. Нұрбол Жауынбаев, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.